Бүгінгі сюжетте 10-шы жалпы білім беретін орта мектепте ерекше білімді қажет ететін балаларды педагог ассистенттің қолдау көрсету жұмысынан үзінді көрсетіледі. Педагог ассистенттің жұмысы баланы ата-анадан қабылдап алудан басталады, ары қарай психологиялық педагогикалық қолдау көрсету кабинетіне өтіп, бүгінгі күннің кестесіне, тәртіп ережелеріне тоқталып өтеді де сыныпқа барады. Баламен жұмыс жасауда мінез-құлықты қолданбалы талдау әдісі, сонымен қатар заманауи және дәстүрлі әдістер қолданылады. Лейла, сейчас мы повторим правила поведения в школе. В школе мы слушаем учителя. На уроках мы не разговариваем, не выкрикиваем с места, говорим хорошие слова. Когда мы хотим выйти из класса, мы поднимаем руку. Лейла, посмотри сюда. Смотри. Сейчас будет первый урок. Будем заниматься с учителем в классе. Ты слушаешь учителя. Посмотри, ты слушаешь учителя. Потом у нас перемена. Перемена. На втором уроке урок музыки. Мы поем. На третьем уроке мы, Лейла, посмотри, что делаем? Что делаем? Рисуем. Рисуем, правильно. А потом мы идем, да? Домой. Здесь же дом нарисован. Хорошо. Все? Ты запомнила? Да. Сначала занятия с учителем. 3 урока мы занимаемся, а потом идем играть домой. Домой. Все, пошли. Қайырлы күн. Мен номер 10-шы жалпы білім беретін мектептің арнайы педагог маманымын. Аты-жөнім Байқоңырова Аялым Амангелді қызы. Бұл бізде педагогикалық психологиялық қолдау көрсету кабинеті. Кабинет бізде бірнеше аймаққа бөлінген. Бұл бізде фронталды аймақ, жеке сабақ аймағы және де сенсорлық бұрыш. Фронталды аймақта балалар бізде жалпы сыныпта өздерін ұстауды, жалпы сынып ережелерін ұстануды үйренеді. Жеке аймақтағы үстелдер бізде кеңістікті оқшаулау үлгісінде жасалған. Оның негізгі мақсаты жалпы баланың зейінін тұрақтандыру және де басқа факторларға алаңдатпау. Жалпы бұл жерде педагог ассистент және бала сабақтағы бекітілген тапсырмаларды қайталайды, үлгермеген тапсырмаларды орындайды және де жалпы мінез-құлық ережелерін қайталайды. Ал сенсорлық бұрышта балалар сабақтан тыс уақытта немесе сабақтан шаршаған уақытта осы жерге келіп демалады және де балалардан ынталандыру мақсатында бала сабақта белгілі бір жетістікке жеткен жағдайда осы аймақта балаларға ойнауға рұқсат беріледі. Здравствуйте, я Бибанова Алия, работаю в 10-й школе 16-го года педагогом-ассистентом. В нашей школе особенным детям помогают социализироваться, адаптироваться в среде, социальной среде, чтобы наши дети могли самостоятельно учиться, находиться среди своих сверстников. Сейчас с педагогами-ассистентами обучаются 11 детей, 11 учеников. Детки показывают хорошие результаты. И вот на следующий год учебный, наверное, уже 2 учеников будут без сопровождения находиться в классе, в общем, со своими сверстниками, со своими соклассниками. Дети уже умеют находиться на уроках с общим классом, слушать материал от учителя, предметника. Дети могут переходить из кабинета в кабинет по школе,
спокойно ходят самостоятельно в столовую, самостоятельно готовятся к урокам, то есть готовят учебники и надлежащие предметы канцелярские на парту, вот, записывают задания с доски, отвечают у доски. Это тоже очень важно, когда ребенок чувствует свою нужность, необходимость, вот, значимость. И педагоги-ассистенты, конечно, они помогают, взаимодействуют с учителями-предметниками. У нас заранее идет как бы договор, там, сегодня ученик готов, он может ответить на вопросы, поставленные учителем-предметником. И происходит это успешно.